Эфирде шындығы сол бағдарламасы, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырып аналар үйі жайында болып отыр. Бұл жерге мысалға өзінің некесін қиып, өзінің жан-жарымен керемет отау құрып отқан аналар да келеді екен. Енді түрлі себептермен. Сол кейіпкеріміздің бірін ортамызға шақырайық, Лена ханымды. Қошеметпен. Келіңіз, Лена, жайғасыңыз. Лена, сіз аналар үйіндесіз ғой қазір, ә? Да. Енді өзіңіздің өмірбаяныңызды, тарихыңызды аузыңыздан естісек. Я родилась в благополучной семье, с мамой, папой выросла в семье Палатинске. Приехала сюда, здесь училась в медицинском университете. Я врач-стоматолог, я ушла в академический отпуск. Қанша жаста болдыңыз ол кезде? 25. 4 месяца дочери. Вышла замуж, потом у нас были материальные сложности, муж улетел в Москву, через некоторое время я вылетела вслед за ним и забеременела. А потом отношения резко испортились у нас, мне пришлось на 3-й месяц сюда приехать, и всю беременность я провела одна здесь, в Алматы. И на последних месяцах я узнала про дом мамы и переехала. Менің білімше сонда сізде бірінші балаңыз болды ма? Бұған дейін балаңыз болды ма? Да, у меня был ребенок. Я жила в гражданском браке до этого, но я потеряла ребенка. Сердце остановилось, и как я осталась без ребенка. Вот. Это моя вторая беременность. Но я на тот момент не была официально замужем. И не считаю это как, что это стыдно как-то. Я сейчас очень горжусь, что у меня есть дочь, что я родила. Күйеуіңіз не үшін қарсы болды сізге? Неге келдіңіз аналар үйіне? Не үшін қарсы? Сейчас мы в браке, я сейчас подала на развод, я сейчас замужем. Второго ребенка родила в замужестве, но... Енді сіз мен түсінбей отырғанына күйеу бар әйел не үшін аналар үйінде жүр? Потому что мы потеряли контакты, он абсолютно никаким образом не хочет видеть ребенка, не хочет помогать ни материально, никак. Ендеше бұл жерде бір-біріне деген сенімділік жоқ болып тұр ғой, ә? Кейін сараға. Осы қаралып жатқан мәселе қоғамдағы өте терең мәселе, бұл тек қана семьяның жағдайы емес, мемлекеттің келешегі де. Сондықтан Остырадан келгенде тек қана әйел балаларға кінәлі емес, бұл жерде кінәлі ер адамдар. Ең бірінші кінә солардан. Өздері жап жақсы семьяда тұрған сияқылды қарап отырсаң, әке-шешесі сен мына балаға міндеттісің, сен тудырдың, сенен туды, сен асырауға міндеттісің деп тәрбиелемейді, сен ана әйелің дұрыс емес деп тәрбиелейді. Міне, ал қай уақытта еркек өзінің құшақтап сүйген әйелін бақытты жасамаса, ол еркек емес. Міне, осындай тәрбие жоқ та қоғамда. Баланы тудырады да қашып кетеді. Міне, осы тұрғыдан келгенде біз тек қана әйел балаларды емес, соған жаңағы себеп болған жаңа еркектерді жазалау мәселесін, болмаса соны мәжбүрлеу мәселесінде қарауымыз керек. Осы жағынан келгенде ата аналары да өз балаларын дұрыс тәрбиелемейді. 40 елге мысалы 2 3 4 бала асырап жүрген әйелдер бар. Әкесі арақ ішіп қаңғып жаңағы қызмет істеп болмаса басқа әйелден тағы бір таптырып бала таптырып тағы бір жерде қаңғып жүрген еркектер өте көп. Міне сонда біздің негізгі кінәліміз жігіттер. Қыздардың да қырсығы болады кейбіне. Мысалы мынау батыста қазір көп тараған үрдістердің бірі баланы туып алады да содан кейін жігітті кейтін шығарады. Жаңағы ананы талап етеді, мынаны талап етеді, баланы көрсетпейді, содан кейін сотқа береді. Егер де бала жақын, күйеу жақындаса балаға оған жаңағы айып туып есептеледі қылмыстық кодекс бойынша. Сондықтан көп жағдайда кінә жігіттерден де болады, кейбір жағдайда қыздардан, қыздардың да қырсықтығы болады. Сондықтан біз жаңағы тек қана ана геройларды ғана көрсетпеуіміз керек. Жақсы, енді жігіттер олардан да бар. Сонымен бірге жаңағы керемет жаңағы өзінің нәрестесі үшін жан пида болған қыздарға жаңағы қыздарымызға басымызды иеміз.
Бірақ бәрін өкіметке, бұл үрдістер өкініш құрай бір жеке адамдарын тағдыр емес, бұл үлкен үрдіске айналып баратыр. Тек қана бізде емес, мына ақшта да Европада да көп тарап келатыр. Тағдыр ғой, енді мен Гүлшат ханымнан сұрайыншы, осы аналар үйі өкілі ретінде жаңа көрдіңіз, жолдасы бар аналардың өзі сіздерге келіп көмек сұрап жатыр екен. Енді сіздерде мысалға шаңырақта аяқ асты кикілгін болған жағдайда кез келген аналар баласын құшақтап сіздердің үйлеріңізге бара бере ме сонда? Жоқ, олай емес. Кез келген ананы қабылдай бересіздер ме баласымен? Мен естуімше алғашқы баланы жаңағындай дүниеге алып келіп қиындық көргендерге ғана қолдау көрсететін сияқты едіңіздер. Талаптары қандай оның? Мен сізге айтайын, мысалы табиғат заңы бойынша әйел жүкті болған кезінде, жүктіліктің кезінде және босанғаннан кейін күйзеліс жағдай болады, дұрыс па? Сол бір уақытта, мысалы, бар сондай келіншектер, жолдасым ұрды, соқты, енемен түсінбеушілік болып жатыр, мен қайда барам, не істейм, ата-анама барсам ұзатылып, құлағыма сырға тағып, той жасап, ауылдан кетіп едім, енді мен не істейм, қайтып айтам деп жылап келеді. Күйеуім соқты, түрлері ісіп кеткен. Уақыт өтеді, бір ай өтеді, екі ай өтеді, өзі жа аналар үйінде екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды, 14 әйел тұрады. Оңай емес, бір үйде, оңай емес, әрбірінің өзінің мінезі бар, әрбір жаңа қиын жағдайға түскен. Ол да оңай емес, мысалы бетіп қарағанда ойламаңдар, жаңа барлығы тегін екен, барлығы жақсы екен, оңай екен деп. Мысалы біздерде психолог маманы жұмыс істейді, мысалы қыздарға айтады, жаным жаңағы дұрыстап ешнәрсе қылмайды, жаңа үй болғаннан кейін болады, мысалы ыдыс аяқ сылдырламай үй болмайды ғой. Мысалы бір екі айдан кейін барып жолдастары келіп, кешір, мен деген қателік жасап қойдым, айналайын үйге қайт дейді. Енелер келіп, айналайын ау ұятқа қалдырмай, баламды далаға тастамай, жаңағы осы жерде келгеніне Құдайға мың да бір шүкір деп алғыстарын айтып жатады. Той жасап алып кететіндер де бар. Мысалы жаңа кім сияқты неке қиып, қазір бір заман сондай болып кетті ма, заңды некеге тұрмайды да жаңағы мешітке барып неке қия салады. Сонымен жаңағы сөйтіп үйленіп жүреді. Егер де бұндай үй болмаған жағдайда, мысалға жаңағы екі жас бір-бірімен араздасып қалған жағдайда, оның баратын жері жоқ болғаннан кейін амалсыздан үйінде қалады. Ал осындай баратын жер бар болғаннан кейін осы жаққа кетіп қала беретін болмайды ма енді бұл? Жоқ, ондай болмайды. Себеп не адам үшін? Психологиясында осындай нәрсе қалыптасуға? Жоқ, ондай қалыптаспайды. Апай, аналар үйіне тегіннен тегін ұрсып қалды екен, мына көгеріп келді екен, қала бермейді. Біріншіден ол Гүлшат ханым жаңа айтып отыр, бірінші баласын босанған әйелдер. Өйткені аналық сезім ояну керек әйелде. Аналық сезім оянғаннан кейін ол баласын еш уақытта ол әйел тастамайды. Екіншіден жаңағыдай жолдасым бар, бірақ ұрсып қалдым десе, оларды алғанның өзінде де 2-3 күнге ғана алады. Өйткені жаңағы координаторлардың жұмысы, психологтың жұмысы, біз хабарласып, сөйлесіп, шақырып, кездестіріп, олар жаңағы жолдасымен, енесімен сөйлесеміз, әйелмен сөйлесеміз, сөйтіп татуластырамыз, олар көп бізде қалмайды. Негізгі екі үш күн, ары кетсе екі үш күн, осы ең көп болғаны бір апта шығар. Осы деп келетін аналар көп па сіздерге? Жоқ, негізі жолдастары бар кісілер өте аз, шынымды айтсам. Көбінесе жаңағы некеге тұрмай аяқтары ауыр болып қалған қыздар келеді. 18-25 жас аралығындағы қыздар ол көбінесе. Лена, сіздің бұл жерде тұрып жатқаныңызға қанша болды? Полгода прожила. Бұл кісінің күйеуі бар. Жарты жылда әлі татуласа қойған жоқ қой сонда, иә? Жарты жылда бұл қыздың енді жағдайы өте қиын, себебі деген ол жаңағы өзі айтып отыр ғой, Ресейге кетті деп. Мысалы ол қай жақта, мысалы ол енді құжаттарын дайындап жатыр, егер енді қазір уже ажырасады ғой, енді бұлайша бүйтіп айтқанда, иә, енді жігітке ешқандай хабар жоқ, енді ата анасынан да хабар жоқ. Студия қонақтары бар, бір ауыз пікірлерін білейік, студенттеріміз бар. Мен өз ойымды айта кетейін, негізі мына аналар үйі дейді, бір жағынан ризамын, бір жағынан қарсымын. Қарсы себебім мысалы риза жағым, мысалы аналар үйінде балалар
ешқандай қатыгездікке бармасын, ана қамқорлығын көріп өскен балаларға жақсы, бірақ та ана қамқорлығын көріп өспеген балалар мысалы көптеген қатыгездіктерге барып жатады. Ол жағынан да аналар үйіне ризам. Ал екінші жағынан мысалы Құдай сақтасын, мысалы мен үйлендім делік, одан кейін әйелім ұрыс жанжал болса, қашып кетіп жатса, мысалы аналар үйіне барып жатса, ондай жағдай мысалы біздер қосамыз, көмектесеміз. Мүмкін емес қой, мысалы әр адам мысалы бұл жағына аналар үйіне қарсы бұл жаңа кінә сол жақтан болып тұрады, өйткені бұндай семьялардың ортасына ажырастыруға себепші болады да, мысалы қабылдамау керек қой бұндай жағдайды. Одан да мысалы Қазақстанда жетім балалар бар, мысалы бір мүгедек бір жағдайға бір операция жасауда осы ақша жетпей жатады, соған көмектеспелікке неге оған? Жақсы, Амина апай, сөз айтайыншы да, болған жағдайды айтайын. Иә, мына жаңа жылда ұрыс керіс болып емшектегі кішкентай 2 айлық дәрестемен далаға қуып жіберген. Қайда барады? Оны біз қабылдамасақ, қақаған аязда ол әйелмен не болады? Ол баламен не болады? Нәрестемен не болады? Сондықтан да сіздер ойламаңыздар, бала на, ана ата-анасы жоқ па сонда? Баяғыда 4 күнге қашып. Енесі, жоқ, енесі айтыпты, енді 4 күн алыста болған да қыздың. Енесі айтыпты, мен сендерді қосқан жоқпын депті. Бітті. Әйел далада. Сіздер ойламаңыздар, ана мына ана үйі әйелді қабылдап алады да баласымен, содан кейін ешкімді жолатпайды деп. Жоқ. Біз бәрінен жұмыс істейміз де, біз оларды бір жаңағы татуластырып қосуға тырысамыз. Біздің ана үйіміз 2013 жылдан бастап істеп жатырмыз. Осы 2 жылдың ішінде 740 әйелге көмек бердік. Ол не? Ол 740 сәби балалар үйіне түскен жоқ. Или мусоркада ма, или бір жерге көміп лақтырып тастаған жоқ. Ол 740 көрді. Жарық дүние көрді. Біздің қорытынды айтатын болса, қазан айында 2014 жылда біздің ана үйі Алтын жүрек жүлдеге ие болдық біз. Осында айтып кетуді біз қалай айтамыз. Ол біздің нағыз жетістігіміз. Ол біздің именно мен өзім ойлаймын, өзім бұрын балалар үйінде істегенмін. Балалар үйдің балалары қандай болады, и үйден шыққан балалар қандай болады, соның бәрін уже қарастырып отырғаннан кейін мен қазір өте ризамын, шо біздің қоғамыз 740 сәбиге именно жарық дүние көрсетіп отырғанымызға.